күн бүгін сіздермен 3 ғана заттан тұратын, құрамы өте қарапайым, бірақ та дәмді болып шығатын песочный рогалики дайындайтын боламыз. Ең алдымен 400 грамм ұнымызға 80 грамм қантымызды және бөлме температурасындағы 180 грамм маргарин немесе сары майымызды қосып жақсылап араластырып аламыз. Бізде осындай песочка шығады. Бір жұмыртқаның көмегімен қамырымызды жинап аламыз. Қамырымызды жақсылап илеп біріктіргеннен кейін мешок кигізіп тоңазытқышқа жарты сағатқа салып аласыздар. Осындай орташа қамыр шығады. Жарты сағаттан кейін алып, 4 бөлікке бөліп, біртіндеп жайып шығамыз. Жайып алғаннан кейін осылай 8 бөлікке бөлесіздер. Қалауларыңызға қарай салмасын қоссаңыздар болады. 180 градуста 35 минутта дайын болады. Ас болсын.